Түркістан облысының 14 елді мекенінде медициналық бекет атымен жоқ. Ауылдағы ағайын бас ауырып, балтырсыздай қалса сүйретіліп, аудан орталықтарына сабылады. Ал аяғымен жүруге шамасы келмегендер сағаттап жедел жәрдем көлігін күтуге мәжбүр. Жаңа қиналғанда жол азабын қоса тартатын тұрғындардың мұңы мен жауаптылардың пікірін Мақсұт Жарылқасынұлы тыңдап көрді. Төңкеріс ауылының тұрғыны Қынашкүл Дәуренбекова қан қысымының жоғары болуына байланысты дәрігерлердің арнайы есебінде кейде дерті жан алқымынан алғанда жедел жәрдем шақырудан басқа амалы жоқ, өйткені ауылдағы медициналық пункт көмек көрсете алмайды. Сумкамызда дәрі жүреді күнделікті. Себебі бір мен емес осындайлар көп біздің ауылда. Балдарымыз түнде ауырама, немерелеріміз скорый шақырамыз. Себебі үйлерде ешнәрсе жоқ. Кез келген үйге скорый келіп тұрады. Төңкеріс ауылындағы аядай бір бөлмеге жайғасқан медициналық пунктте екі қызметкер ғана жұмыс істейді. Бірі медбике, екіншісі еден жуушы. Мұндағы медициналық қызмет науқастың салмағы мен қан қысымын өлшеуден ары аспайды. Сондықтан жұрт ауыра қалса орталыққа сабылады. Осы түйткілді шешу үшін 9 жыл бұрын арнайы жер бөлініп, емхана салуға жоба жасалған, бірақ жыл сайын кейінге шегеріліп келеді. Ілгерде жер болмады, кейін жер тапты, 44 жерді. Толық медициналық пункт салуға болады. Ал енді қаражат жоқ дейді. 9 жылдан бері проектті қайда әр 3 жылда жаңарып келе жатқан жағдай бар. Қолда бар мәліметке сүйенсек, Түркістан облысының 14 ауылында медициналық нысан атымен жоқ. Дәрігерсіз күн кешкен ауылдардың ең көбі Қазығұрт пен Сарыағаш ауданында. Облыстық басқарма мамандары алдағы 2 жылда аталған ауылдардағы мәселе түбегейлі шешіледі деп отыр. Жоспарға сәйкес 14 медициналық мекеме, оның ішінде 4 врач дәрігерлік амбулатория, 8 фельдшерлік акушерлік бекет және 2 медициналық бекет салу жоспарланды. Қазіргі таңда сол медициналық мекемелер түсетін жер телімі бөлінді. Алдағы уақытта құрылыс жоспарларын уже бастайтын болады. Облыстағы денсаулық сақтау саласына жауаптылар биыл 14 ауылда медициналық ғимарат салу жұмыстарының басталатынын мәлімдеп отыр. Олардың айтуынша, жартысы осы жылы, ал қалғаны келесі жылы толығымен аяқталып пайдалануға беріледі деген. Бірақ өңірде әбден уәдеге тойған халық бұған күдікпен қарап отыр. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.